Ассалаумағалейкум, құрметті мұсылман қауым. 16 маусым Құрбан айт мерекесінің бірінші күні, 2024 жыл. Бүгін хиджри жыл санауы бойынша Зүлхиджа айы басталды. Яғни Арапа күні биыл 15 маусымға сәйкес келеді. 16 маусым Құрбан айт мерекесінің бірінші күні. Ислам дінінде қасиетті күндер, түндер және айлар қамари жыл санауы негізінде анықталады. Мұндай жыл санақ ай фазасының өзгеруіне қарай есептеледі. Жаңа айдың көрінуімен жаңа ай басталады. Қамари ай кейде 29 не 30-ны күн болады. Зүлхиджа айын анықтау үшін Зүлқағда айының 29-ында айды бақылайды. Күн батқан кезде жаңа ай көрінсе, келесі күн Зүлхиджа айы басталған болып саналады. Егер ауа бұлтты болып ай көрінбесе, Зүлқағда айын 30 күнге толықтырады. Осыған орай 2024 жылы 6 маусымда жаңа айдың көрінуіне байланысты биыл Зүлхиджа айы 7 маусымда басталып, Арапа 15 маусымға, ал Құрбан айт 16 маусымға сай келеді. Зүлхиджа айының алғаш күнінде бар ықылас пен ғибадат етіп, көбірек ізгі істер мен жақсы амалдар жасауға тырысу керек. Өйткені хадистерде сол уақытта орындалған игі істердің сауабы еселеніп жазылатын айтылған. Ал Арапа күні ораза ұстау сүннет. Ардақты пайғамбарымыз Мұхаммед, оған Алланың салауаты мен сәлемі болсын, Арапа күні ораза ұстау арқылы Алладан өткен және келесі жылдың күнәсін кешірудің үміт етемін деген. Құрбан айт намазынан кейін 3 күн ішінде жағдай келген мұсылманға құрбандық шалу міндет. Алла тағала қасиетті Құранда Раббыңның разылығы үшін намаз оқы және құрбандық шал деп бұйырған. Алла тағала елімізге амандық, жұртымызға тыныштық бергей. Ізгі ниетпен шалынатын құрбандығымыз, қажылығымыз сапарында жүрген отандастарымның қажылығы қабыл болсын. Әумин. Құрметті оқырман, сіздермен болған Сәуле. Құрбан айттарыңыз құтты болсын. Айттан айттыға жете берейік.